Қырым татар сиясы мабуслеріні дестек костерменге келіп 14 сааттан зияде ижгалжелер полис бөлігінде кечірділер. Түневін Қырымнан ижгалжелер гарнизон махкемесі енанда тұтылған 15 қырым татарына тек гежеі берділер. Олар Эскендер Абдулганиев, Рустем Эмирусинов, Ярсен Абхаировқа шықаралған үкімге шикеет бақылмасы махкеме отырышына келді. Ижгалжелер оларына терроризмді қаба атлап, 12-ден 17 илға қадар махкем еткен еді. Отырыш ачық олғанны бақмадан мабуслерінің сой-сопларыны махкеме салонына келді. Чермеделер. Русховечилеры есе Янгыраткач вастасынен эркесіні дағылмаға чағырды. Инсанлар маска кие бір-бірінден узақ тұрған олса біле, ижгалжелер санкедерсін карантин сыңырламаларынан бозылмасы ечін қырым татарларына тұту башлады. Ковечилер оларына автобуснен ижгалжелер полис болегіне алып кеткен сон, оларға қаршы мемори протоколлар тазылды. Я уверен, что это только для того, чтобы нас устрашить, чтобы мы не выходили, чтобы поддерживать, вот, и боялись только за свою жизнь, за свою безопасность, за свое спокойствие. Все. Но мы, альхамдулилля, знаем, что наша сила в единстве, наша сила в взаимоподдержке. Ришат Эмирусинов 70 яшында. Ижгалжелер тарафындан 17 йылға махкем етілген оғлы Рустем Эмирусиновны көрмек үчін ижгалжелер махкемесіне келді. Сағлығынен бағлы проблемалар олғаны үчін көбетшілерінің басқасына даянмақ зорады дей. Ришат Эмирусинов емін. Бөле етіп ижгалжелер қарым татарларыны қорқытмаға істей. Ну, альхамдулилля, все равно, пока ноги ходят, я не буду останавливаться. И вот эти суды, вот эти репрессии, да, незаконные обвинения в терроризме наших детей, наших братьев, пока ноги ходят, я буду приходить и отстаивать наши права нашего народа и наших заключенных. До конца будем бороться, чтобы их оттуда вытащить. Онлар жейінсан, ижгалжелерінің полис бөлігі янына келіп, тұтылған ватандашларымыз не ерді, ве оларнен не япылғанны білмеге тұрышты. Беш кіші янына ижгалжи полис хадемлері келіп, Умер Меметов, Белял Ибрагимов, Сейтнафе Муратов, Хамза Уренбаев и Мемет Люмановны тұтып, полис бөлігіне алып кетті. Қырым бірдемлігі әрекетінің координаторы Делявер Меметов и Фуаль Ришат Параламовны вақтынже тұтып изоляторына ерлештірділер. Оларны инсаниетсіз шарайтлерде, машинада қызмет көпеклеріні тұтқан бөлікке отыртып алып кеткенлер. Қалған қырым татарлығына несбеттен бірден мемори протоколлар тізілді. Я пришел узнать, как у моих соотечественников дела, что с ними случилось, за что забрали. Тесть мой здесь, агашки, да, харбабашки, поэтому, ну, это несправедливо. И еще и меня забрали, ну, за то, что я пришел поддержать. Это давление определенное, потому что все проходят, все без масок, все скапливаются, да, у магазинов, но подошли именно к нам. Поэтому, ну, какое-то давление, чтобы не приходили поддерживать. Ижгалжелер енді әдеттінже тұтылғанларға қол тұтмаға келгенлеріні де карантин сыңғырламалары бозылмасында қабатлап яқалай. Имайджелер инсанлар ичбір қануны бозмастан топлашқанының избатларына тағдим етті. Адвокат Леле Гемиджи қайд еткеніне көре, көбетшілер бойлы шекілді инсанларына қорқыта. Это исключительно мера, направленная на то, чтобы снизить интерес, чтобы снизить общественный резонанс к проходимым уголовным процессам и, соответственно, чтобы отбить охоту у всех, кто приходит к зданиям судов в качестве слушателей, в качестве группы поддержки, в качестве тех, кто не остается равнодушными, отбить желание приходить и вот длительное время быть задержанным, либо привлекаться к административной ответственности. Ижгалжелер тұтылғанларына пара жазасына махкем етіп башлады. Ришат Эмирусинов 5000 рубле, Энвер Мустафаев, Гафур Мингафаров, Садық Уренбаев и Ришат Параламов 10000 рубле жереме алды. Рустем Шихбадинов и Делябер Меметов 20000 рублеге жазаланды. Безусловно, мы будем подавать апелляцию. Обязательно мы будем эти обжаловать, потому что нарушений в этом уголовном, в административном деле уйма. Обратить внимание, апелляционного суда у нас есть на что. Мы, естественно, не питаем иллюзий, что апелляционный суд будет рассматривать, потому что здесь определенные уже заказанные политически мотивированные дела. Однако это нас не останавливает, и мы будем бороться на пути отстоять свое право и справедливость. То, что нас с Делявером Меметовым взяли и всех остальных, которые пришли как слушатели вчера
по красногвардейской группе, как слушатели, военный гарнизонный суд. Это все было заранее запланировано, это было все было это указка сверху, чтобы взять всех тех, которые пришли как слушатели, и применить к ним какие-то административные меры, чтобы активных в нашем народе было меньше. Ижгалжилер, Крым татар миллиарикетнан ветераны Рустем Усиеновнан Эвіні Ихаджакулы. Судах жыварындаки Капскор койында ерлешкен Рустем ағанын Эвіні кубетчилер келген. Улар Ижгалжилер махкемесінін қарарына көре, онын Эві иқтырылмалы деп білдірген. Себеплер ачықланмаған Рустем ағаны махкеме топлашуына біле дәвет етмегенлер. Бу қарарына шикаят етмек үчін еді өз башына Эвіні иқмақ үчін 5 күн берілген. Аксиалда бұны кубетчилер өзлері келіп япачақ. Сөз тартышмасындан соң Ижгалжилер судаққа Кайтхан. Надвечір приїхали судові виконавці. Виявляється, по мені відбулося судове засідання, про яке я й не знав. Суд ухвалив рішення про знесення мого будиночка, оскільки він нібито зведений незаконно. Вирішили знести. Мені повідомили лише це. Коли відбулося це засідання, хто його провів, хто брав участь, я не знаю. Я не хотів брати в них якісь папери, розписуватися в них, але порадившись з друзями, вирішили отримати папери для ознайомлення. Я все ж нічого не підписав, заборонив це фотографувати. Вони пішли, давши мені 5-денний термін. Якщо нічого не буде зроблено у 5-денний термін, то будуть зносити. Крым самооборонасы адлы канунсыз силяк группаның азасы олғаны үчін шартлы олырақ 5 жылға махкем етілді. Более укумны Киевдеки Дарница район махкемесі Алупка сакина Михаил Кондратьевкен избетен чықарды. 2014 сенесі февраль айында Крым самооборонасының азасы олған. Кондратьев 2014 сенесі февральның 26-сында да Крым парламент огында 100 берген вақияларды іштірак еткен. Ос қызметі үчін айлық талайды. Бұнен берабер осезде Крымнан Русия еркенна қайтарылмасы үчін Русия Мудафан Азерлигынан медалинен мукафатланды. Более тып Кондратьев Ярамаданы ижгал етмеге ярдым етті. Ама о өз қабатына танығаны вета қатшыларға жинаетін ачмаға ярдым еткені үчін махкеме оны апске ташламамақ қарарына чықарды. Засудженому призначено покарання у вигляді позбавлення волі строком на 5 років. Разом з тим судом враховане беззастережне визнання своєї вини, щире каяття, активне сприяння розкриттю злочину, викриття у його вчиненні інших осіб. Тому судом прийнято рішення про звільнення від відбування покарання з випробуванням і спитовим строком тривалістю 3 роки. Рус ижгалжилері Украина арбиына яралаған. Бірлешкен құветлер операциясынан штабында білдіргенлеріне көре аскерінің алы тұрғындыр шымдуы икімлерінің незіретінде болуына. Душман Луганск вилейтіндекі Крымская койынден башлап Азақ Деназы жеварындакі Водиной койыне қадар чешіт гранат аты жетірті батлары. Бұйы калибрлы құршын аты жетірті батлары ве башқа селяны қолланған. Украина арбилері ижгалжилерге қаршылық көстерген. На збройні провокації противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь та змусили його припинити вогневу активність. Завдяки зусиллям українських воїнів рубежі наших підрозділів залишилися незмінними. З початку доби 12 жовтня порушення режиму припинення вогню не зафіксовано. Украина топырақ бұтылығы ве олигархларға қаршы қанунға қол тұтып. Русия или газ женкіне бера-берлікте азырланов ве ачық сема аққанда аңлашма ве Европа бірлігінден Украинаға 600 миллион евро ярдым. Бұ Киевде кечірілген 23-й Украина-Европа бірлігі саммитнан нетижесідір. Украина президенті Володимир Зеленский, Европа шурасынан президенті Шарль Мишель ве Европа комиссиясынан президенті Урсула фон дер Ляйенны Маринс сарайында қабыл етті. Олар саммитте іштірак еткен институтларының елбасшылары ола. Уйледе есе олар умуми бейінат іле чықышта бұлындылар. Европа шурасының президенті Шарль Мишель қайд еткеніне көре, Европа бірлігі Украинаның Европа бірлігі іле сияси ве иктисади ассоциация іле бүтінлешуф интылуларына қол тұта. Бұнен бәрабер Украинаның топырақ бүтінлігі ғайрыдан тікленуы дестекленмесіні білдірділер. Ви можете розраховувати на нашу підтримку. Ми засуджуємо незаконну анексію Криму та Севастополя. Ми постійно підтверджуємо свою підтримку незалежності та суверенності України і будемо підтримувати усі зусилля України у рамках двосторонньої співпраці для того, щоб зберегти світовий порядок, який базується на верховенстві права. І будьте упевнені, що ви маєте підтримку 27 країн, зокрема й у цій ініціативі Кримської платформи.
Авропа комиссиясынан президенті Урсула фон дер Ляйенде Авропа ярмаданын ижгалына ич бір вақыт танымай жағыны білдіріп, Русияны озына қавға тарапы олырақ танымаға чағырды. Україна може бути впевнена у нашій твердій підтримці її незалежності, суверенітету та територіальної цілісності. Ми продовжуємо підтримувати повну імплементацію Мінських угод та вітаємо українські зусилля. Підтримуємо вашу позицію, пане президенте, та позицію вашого уряду. Ми закликаємо Росію прийняти на себе відповідальність як сторони цього конфлікту. Президент Володимир Зеленский Европа Бірлігін Русияге басқыны көбейтіштірмеге чақырды. О Европа Бірлігінің Қырым платформасында іштирак еткені үшін минидарлық білдірді. Бұнен бірабер Зеленский Европа Бірлігі ижгал етілген Қырым ве Донбасста Девлет Думасына сайлауларына тешкіл еткен ер инсанға қаршы санкцияларына кірсетмелі деп қайд етті. Мы вдячны за то, что Европейский Союз с року в рік продовжує обмежувальні заходи щодо Росії, але потреба у зміцнення санкційного тиску назріла давно. До санкційних списків має потрапити всі, хто брав участь в організації та проведенні виборів до Держдуми Російської Федерації у окупованому Криму, місто Севастополь і тимчасово окупованої територіях України на Донбасі. Без уваги не мають лишитися системні порушення прав людини на тимчасово окупованому півострові Крим. Важливий крок у цьому напрямі – рішення Ради ЄС щодо санкцій проти 8 представників так званої судової влади окупованого Криму. Також ми домовились подвоїти зусилля для звільнення наших полонених, 450 незаконно затриманих Росією громадян нашої держави. Саммитте Украина ве Европа Бірлігі Украинаға газ насыл теслим етіле білген ер усылны угренмеге аңлашты. Я розумію вашу занепокоєність щодо постачань газу, зменшення поставок від «Газпрому». І це питання не тільки цієї зими, а й подальшого майбутнього. І завдання для комісії разом з Україною – пропрацювати всі сценарії, як забезпечити постачання до України. Ми також маємо вивчити питання реверсних потоків від Словаччини, використання підземних газових сховищ України. Саммиттен дабыр хабер. Европа Бірлігі онын халқара валюта фондынен фааль ішбірлігі олмағанна бақмадан Украинаға 600 миллион евро ярдым бережек. Халқара валюта фонды бұл программа еріне кетірілмесі үшін епсі шартлар бежерілмегенні қайдете. Ама өз қайделерінден чекілмеге азыр олған Европа Бірлігі Украинаға пара ярдымына еп бір бермеге разы олды. Саммитнан дабыр нетижесі ачық сема аққында аңлашмадыр. Бұл мұқавелені ава визасыз режимі деп адландыралар. Аңлашмаға Корея, Украина ве Европа учақ шыркетлерінің ақылары тең олмалы. Гетманларының пайтақты 100 жылдан соң мәжіліс темсілшілері Украинаның сол ялысында идарелік еткен гетманларынан барғағы олған Батурин шерінде тарихи медени қорықны зиярет етті. Шерді диққатқа лайық ерлер арасында Батурин қалесынан цитаделедір. Құрычқұр қаленің территориясына шерден айырмақта. Мұнда воскресенье Господня кілсесі ве гетман атрибутлары сақланған хазине ерлеші. Цитадель территориясында 7 топ бар. Олардан 5 топ ағач құн құндақлары ве 2 топ маден құндақларында тұра. Бұл есе барокко үслібінде құрылған гетман евідір. О, Демьян Многогрешны Иван Самойлович ве Иван Мазепаның үкімет языханесі еді. Қорық хадимлер айтқанына көре, яқын вақытта бұл булавус әйкеллері янында гетманларының итифақдашыларындан бір олған Мехмет 4-ші Герейнің эдманы тұрачақ. Бұнен бәрабер ол вақытларда гетманлар башқа Қырым ханларынен де итифақдашылық түзеді. Қырым елшілері Бақчысарайдан Батуринға сық-сық келеді. Шымали Дженг башланғаны вақыт 1708 сенесі Иван Мазепа Қырым ханына итифақдашылық түзмеге теклиф етмек үшін Қырымға елшісіні жолдаған еді. Нәтижеде Қырым ханы исвечілерге 40 мың атлы әскерін берді. О вақыт Қырым Исвеч Лех бірлігі япыла білген еді. Щодо кримських ханів, нам невідомо зараз, хто відвідував Батурин. Але стосунки з кримськими ханами були. От Іван Самойлович, він приймав послів тут у Батурині, коли укладався Бахчисарайський мирний договір у квітні 1681 року. Потім ще раз в 1683 році посол Казик Ага був прийнятий тут же в Батурині на цитаделі Іваном Самойловичем. От про цих послів нам точно відомо, що вони тут були. А в
Мазепи, з якими ханами були зв'язки? Іван Мазепа мав зв'язки з ханом Саадетом Гіреєм на початку свого гетьманства, а потім з Девлетом Гіреєм II. Баш махкемеджі Василь Кочубейнан евіде пекіметлідар. Бу 1708 сенесі Москва ордулары Батуринны йыққаны вахыт Шернын территориясында қалған екене иншааттыр. Мираклысы шундай ки Василь Кочубейнан дедесі татар Андрей Кучукбей еді. О 17-ші асырның ортасында Қырым ханлығындан Украинаға көчіп, казаклар арасында яша башлады. Гетьман Кирил Розумковскийның сарайы классицизм дәуірінен мойын бір абидесідір. Украина территориясында бұ мимар Чарльз Камерон тарафындан құрылған бинадыр. Сарайның салонларында 18-19 асырға айыт интерьер, ресім ве иконаларыны көрмек мүмкін. Меджлис рейсі Рифа Чубаров Батурин шиырны Украина үчін мұқаддес ер деп адландыра, чүнкі мында гетьманлар яңадан Украин дәвлетшілігі құрылмасының интылуына башлатайды. Бұнен бірі-бір Батурин ве Бахчисарай бағы олған пайтақтылар еді. Я скажу, що я вражений тими музеями, які ми тут відвідали, тими людьми, які вкладають всі свої сили задля збереження і посилення української ідентичності, самовідчуття української нації. Тут дуже багато відбувалося історичних подій, які безпосередньо були пов'язані або взаємодії з Кримським ханством. Сьогодні історія нібито повторюється. Україна під натиском Росії, російської агресії, йде російсько-українська війна, Крим окупований Росією. Бачите, ми нібито знову перенеслися в середину, на кінець 17 століття. Знову ж, бачачи, як відродився Батурин, як гетьманська столиця, які тут працюють чудові люди, як навідуються тисячі і тисячі українців до цих музеїв, як вони набираються сили через пізнання своєї історії. У мене немає жодних сумнівів, що цього разу наш спільний ворог йому просто не вдасться досягти своєї мети. Ми не лише вистоїмо, а ми і посилимося з цього, з цієї навали, яка зараз на українську землю прийшла з Москви. Гетьманская столица Хоруганан мемориеты или Ишбарлик Юналишенден Бара Украин ве Крым татарларынын умуми тарихи угренелмесе олмалы дейриф Ачубаров. Ми будемо проводити спільні заходи, дослідження, виставки. Ми будемо вивчати ще маловідомі сторінки історії, будемо закріплювати пам'ять про ці спільні наші дії. І це буде стосуватися не лише Батурина навколо, а це і Конотоп, і інші події, де українські і кримсько-татарські війська були разом пліч-о-плічо і протистояли іншим агресорам. Мусафрлерге руина дәуірінде олған мұйтны көстермек үшін арби тарихи реконструкцияны тағдым еттілер. Бойле мұйтте гетьман Иван Мазепа аренаға шыққан еді. Бұнен бірі-бір Мазепа хроники православного шляхтыча руина адлы беде есеріні де тағдым еттілер. Телеканалымыздың сайтында абоне олып АТР қорантасына қошылыңыз. Бұның үшін браузерде atr.ua адресіне жазып сайтқа кіре білесіңіз. Анда есе АТР қорантасына қошылмақ үшін АТР-ге қол тұтмақ догмені баса білесіңіз. Бұндан соң өз банк картаңыз ве электрон адрес аққанда мәліматыны толдырыңыз. Төлевлер насыл мұнтазам тарзда олажағыны қайдеті программаның шартларына қабыл етіп төлемек догмесіні басыңыз. Бұрынже ве екене Қырым татар телеканалы бұл Қырымда олған Керчекні көстерген телеканалдыр. Қырым татар халқы үшін ісе екене сербестлік мейданы. АТР сайтына абоне олып информацион күреште бізге ярдым етіп, ярмада ішгалжелерден азат етілмесі үшін өз істеңізні қоша білесіңіз.